көктемде айнала түрлі түске еніп, табиғат жарқын бояуларға боялады. Біз бүгін фотограф Нұрзерекпен бірге Астанамыз Нұрсұлтан қаласын аралап, көктемгі фотосессия жасаймыз. Сіз де өз қалаңызда саябақтарға, тарихи жерлерге барып, суретке түсе аласыз. Біз фотосессия үшін үш локация таңдап алдық. Қаланы аралап шығуға 2 сағатқа жуық уақыт кетті. Ең бастысы ауа райына сай кеңсеңіз болғаны. Көтеріңкі көңіл күй мен керемет фотосуреттер жасаймыз деген сенімдеміз. Жалпы фотосессия мерзімді балансы бөлінеді. Қазіргі таңда фотосессия, көктем фотосессия. Көктем фотосессияны фотостудияларда ғана емес, негізі сырт жаққа, паркте, қалада түсірсе болады. Аралардың арасындағы ең жақсы фотосессиялардың бірі табиғат аясында фотосессиялар болады. Өйткені көктердің енді гүлдеп, әдемі жатқан кездерінің бірі. Сарапшылардың пікірінше 2022 жылдың көктем жазындағы тренд түстерінің көпшілігі өте ашық болмаса тым қанық. Олардың арасында жұмақ құсы деп те аталатын экзотикалық гүлдің еліктіретін қызыл түсі пойн сияны бар. Сондай-ақ осы санатқа сәнді ашық қызғылт түс, күлгін және қызғылт сары реңктер, ашық жасыл түс, мұзды көлге тән көк және теңіз түсі де кірген. Қаладағы фотосессия кезінде қандай стильдегі киімді киген дұрыс болады және де қандай түстерді таңдауға кеңес бересіз? Ең алдымен фотосессия болардың алдында сіз фотосессияның мақсатын айқындап алуыңыз керек. Сол кезде сіз мақсатыңызға қарай киімдерді жинайсыз. Егер де сіздің мақсатыңыз өзіңізді жай қарапайым болып көріну, жаңағы қарапайым киімдермен, жаңағы джинсы, рубашка, футболка сияқты киімдермен образ жинау болса, онда сіз өзіңіздің гардеробыңыздағы сондай кез келген киіммен жасай бересіз. Ал егер де сіздің мақсатыңыз өзіңізді жаңағы эксперт ретінде, немесе басқа да бір маман, немесе өзіңізге сай емес образ ретінде көрсеткіңіз келсе, онда сізге стилистің көмегіне жүгінуге кеңес берем. Негізі кез келген адамның гардеробында джинсы, мысалы джинсы, немесе жаңағы мынандай тоқылған жилетка дейміз ғой, сондай немесе тренч, пальто деген нәрселер табыла береді. Ең басым жерде түстерді әдемі қылып, жарастырып, бір-біріне жарасымды етіп алу. Және де ең сосын айтайын дегенім, бұл жерде аксессуарлармен де міндетті түрде жұмыс жасау керек. Қандай түстегі заттарды таңдағанда? Ең бірінші түс таңдағанда ол түс сізге жарасымды болу керек. Екіншіден, мысалы далада болғандықтан сіздің түстеріңіз жарқын, ашық түсті болсын, көктемнің белгісі ретінде мысалы түрлі түсті киімдерді қолданған сіз үшін өте әдемі болып көрінеді. Сонымен қатар бүгінде фотографтың қызметіне жүгінбей-ақ досыңызбен бірге телефон арқылы да ғажап фотосессия жасай аласыз. Қала саябақтарынан креативті кадрлар түсіріп, әдемі естеліктердің қатарын көбейтуге болады.